Шығыс Қазақстан облысының орталығы Өскеменде жыл басынан бері өнеркәсіптегі өндіріс 300 миллиард теңгеге шыққан. Алдағы уақытта бұл көрсеткіш бірнеше есеге артуы мүмкін. Қала басшысы Ерлан Аймақашев осылай дейді. Оның айтуынша шаһарда индустриалды инновациялық даму бағдарламасы да қарқын ала бастады. Толық кезеңді автокөлік зауыты салынып, титан губкаларын шығаратын жабдықтар жөнделіп жатыр. Трансформатор мен конденсатор шығару жағынан да өсім бар. Былтыр өлкенің индустриалды даму бағдарламасына 6 жоба енгізілген. Ол жұмыстар аяқталса, қалада 4000 жаңа жұмыс орны ашылады деген сөз. Ондай жағдайда қала бюджетіне түсетін салық көлемі ұлғайып, ол әлеуметтік мәселелердің шешілуіне ықпал етпек. Қазір нұрлы жол бағдарламасы аясында Өскеменді абаттандыру жұмыстары қызу жүріп жатыр. На сегодня у нас қаланы көріктендіру бойынша 6 жоба қолға алынды. Жеңіс саябағы, даңқ мемориалы сияқты жерлер толық абаттандырылады. Өскемен қаласы бойынша нұрлы жол бағдарламасы 100% орындалып отыр.